Ана өмірдің шуағы. Авторы Жүрсінбек Батырәлі. Мен де кеп бұл өмірге араластым, өлеңмен көз көрмейтін жағанастым. Ана жайлы қолында өлеңі жоқ, ақынды ақын деп мен санамаспын. Көзінің жауһары бар күлімдеген, анамнан айналайын күнім деген. Шырпыр болар біз үшін көбелектей, сынақ келсе қайғырып бүлінбеген. Анам бар ақ көгілді аңқылдаған, жақсылық жасар сәтте тартынбаған. Тұнып тұрған жүрегі мейірімге, әр саусағы аялы алтын маған. Жыр жазбай мен қалайша күрмелемін, сағынсам қара еттей сүрленемін. Ыбысты құшағыңа енген шақта, ұмытам бұл өмірдің дүрбелеңін. Ақ батаң маған бақыт әкелер ме, қарызым сізге деген өтелер ме? Деуші еді ғой үш жақсылық аналарға, ал төртінші жақсылық әкелерге. Анашым, сенің сырың мәлім маған, күнім жоқ құлыныңды сағынбаған. Шырай берген перзентің мен емес пе, ең алғаш құшағыңа қабылдаған. Сөнгенше саған тартам қаламымды, қырау кеп басқанынша қабағыңды. Нұрланып көңілге сән шашып тұрған, суреттеу мүмкін емес жанарыңды. Анажан, өмірдің сен шуағысың, мейірімің басып өтер суағысын. Маңдай иіскеп бетімді өбектесең, тоқтаусыз жүре берер жыр арысым. Сен қуансаң аязда бау шығатын, ал мұңайсам көңілді тау шығатын. Сен күлгенде көздерің мөлдірейді, ал жыласаң көзден жас таусылатын. Жалғанда өзіңдей жан табылар ма, бір көрсем көңіл дертім жазылар ма? Көзіме суретіңді салып алып жыр жаздым, түн көрпесін жамыларда. Анашым, шаттық күлкің тарқамасын, құшағыңнан жылынсын арқабасын. Сен бізді осы күнге арқалап ең, рұқсат ет енді ұлың арқаласын. Құп көрдің қанағат пен қарасуды, жек көрдің дүниеге таласуды. Әкем менің бақытты адам екен, себебі сіздей жанмен жарасулы. Кейде ажал анама ер дейтіндей, күшім болса ажалға бермейтіндей. Күн сайын құшақ жайып сүйіп тұрса, сезінем сірә өзімді өлмейтіндей. Өлеңді оқыған Қанат Айтөби.